әлеуметтік мәдени даму комитеті әлеуметтік салада жасанды интеллектіні қолданудың перспективалары мен мәселелерін талқыланатын арнайы іс-шараны өткізіп отыр. Мемлекет басшысы 8 қыркүйектегі жолдауында экономиканың барлық салаларын жаңғырту үшін жасанды интеллектіні толық енгізуді қамтамасыз ету міндетін қойды. Бүгінгі күні 30 жоғары оқу орнында қолданбалы жасанды интеллект және блокчейн инженериясы, медицинадағы жасанды интеллект және басқа да бағыттарды қамтитын 38 жиыға негізілген білім беру бағдарламасы енгізілді. Кадр мәселесі. Қазіргі таңда жасанды интеллект саласында оқытушылардың тек шамамен 10% ғана арнайы дайындықтан өткен. Бұл 100% студентті қамту мақсат аясында айтарлықтай теңгерімсіздікке әкелуі мүмкін. Педагогтердің жиі қолдану бойынша біліктілігін арттыру мақсатында 3 деңгейлі модель енгізілді. Қазір уақытта 180 мың педагог жиі негіздері бойынша оқытылды. Бүгінгі таңда оқу ағарту министрлігіне бір құжат қажет. Ол стратегия бола ма, әлде ол концепция бола ма, жасанды интеллектті мектептерге, колледждерге, жалпы білім саласына кезең-кезеңмен енгізуді көздейтін арнайы концепция қажет деп санаймын. Біз цифрлық даму министрлігінің қолдауымен және Астана хабтың қолдауымен бүгінгі таңда министрліктің базасында жаңа орталықта 40-тан аса медтех шешімдерді талдадық. Оның басым бөлігі 95%-ға жуығы бұл жасанды интеллектті пайдаланатын шешімдер. Денсаулық сақтау саласына жасанды интеллектіні енгізген күннің өзінде орталықтан шалғайда тұратын шекаралық елді мекендерде мекен ететін ағайын қашанғыдай бұл игіліктен қорғалайын деп тұр. Алдымен Қазақстанның түкпір-түкпірін сапалы интернетмен қамтамасыз ету қажет. Бүгінде жасанды интеллект үлкен мүмкіндіктер ашып қана қоймай, айтарлықтай қиындықтар тудыруда. Ол алаяқтық схемаларды жиі қолданылатын, жалған дауыс, бейне және видео деп аталатын дипфейктер жасалады. Мы внедрили ИИ-модель, которая учитывает навыки, опыты, зарплатные ожидания, регион. Еңбек кезетте жұмыс істеп әрі қарай өзің қызметіңді атқару үшін міндетті түрде оны тиісті приложениесін телефонға жүктеп алу керек. Ал ауылдық жерлерде ол азаматтар қалай жұмыс атқарады? Сұрақтар өте көп. Заңнамалық реттеу бойынша анық, түсінікті талқыланған дайын ұсыныстар әлде жоқ. Бірақ дегенімен біз осы жылдың соңына дейін тиісті жұмысты жүргізіп аяқтауымыз керек.